Хабарымызды жалғастырамыз. Потанин атындағы тарихи өлкетану музейінде облыстың 85 жылдығына арналған көрме жұмысын бастады. Онда Ертіс Баян өңірінің соңғы 2 ғасырға жуық тарихи қамтылған құжаттар қойылған. Мұрағат құжаттарынан аймақтың қалыптасу тарихын, округтік, уездік кезеңдердегі карталары мен құжаттарын көруге болады. Павлодар облысының әкімшілік тарихы 19-шы ғасырдың орта кезінен басталады. Қазақ хандығының әлсіреуіне байланысты жаңа әкімшілік құрылым түзілді. Осылайша 1833 жылы 22 тамызда Баянауыл округі құрылды. Бұл уақытта, яғни ру атауына байланысты көптеген осы жерде тұрғылықты халықтың тарихын көрсету мақсатында документтер қойылды. Кезінде өздеріңіз білесіздер, орта жүздің ішіне кірген белгілі рулар, мысалы арғындар, наймандар, қыпшақтар деген сияқты, күлік деген сияқты осындай үлкен ру тармақтарының ішіндегі кішігірім мынау рулары негізінде кезінде осы Баянауыл округі құрылған болатын. Соған байланысты осы Баянауыл округінің құрамында ру атаулары көптеген болыстар болды. Кейінірек шамамен 1858 жылдары тағы да әкімшілік аумақтық реформалар болды. Ол кезде жер атаулары ру атауынан өзгеріп, топонимикалық атауларға көшті. Мысалы, Мұздыкөл, Алқакөл, Далба, Ақкелін, Қызылтау, Мұздыкөл болсы сияқты атаулар тарихтан белгілі. Әрине, уақыт талабына сай, яғни топонимикалық атаулар болыстар өзгеріп тұрды. Бұның ішінде осы ру тармақтарынан бөлінген адамдардың қоныстары қай жерде қыстады, қай жерде оның жайлауы болды. Осы материалдардың барлығын біз осы топонимикалық болыс атауы кезіндегі уақыттағы материалдарды беруге тырыстық. Әкімшілік құрылымның жерсу атауларының өзгеруі бұнымен ғана тоқтаған жоқ. Кеңес өкіметі орнаған соң коммунистік идеологияға сай атаулар көптеп енді. Барлық жерде колхоздар мен совхоздар құрылып, партия көсемдерінің аттары елді мекендерге берілді. Немесе қызыл түспен байланысты ауыл аттары көбейді. Шамамен 1920 жылдары, яғни кеңес өкіметіне сай дегеніміз, ол өздеріңіз білесіздер, бұл осы Павлодар өңірінің төңірегіне көптеген басқа ұлттың азаматтары көшіп келді. Соған байланысты олардың көшіп келуіне байланысты басқа елден келсе, сол елдің атауымен біздің елді жаңа атаулар берілді. Осылайша 1938 жылы Павлодар облысы құрылды. Сол кездегі қаулылар мен шешімдер де көрме төрінен табылады. Сонымен қатар өңірдің округтық, уездік кезіндегі карталары да қойылған. Экономикалық, әлеуметтік даму тарихына да қатысты деректерді көруге болады. Көрме көпшілікке 13 ақпанға дейін ұсынылады. Жанасыл Серікбол, Алексей Мехедов, Ертіс ақпарат.